Украинадағы елдерге 5000 әскери форма жетіспейді. Әлеуметтік жобаны қолға алған Киев қалалық кеңесінің депутаты Ирина Никарак арнамызға осылай деп сұхбат берді. Қазір халық қалаулысы соғыста жүрген 5000-нан аса қыз келіншекті киім-кешекпен қамтамасыз етумен айналысады. 200 форма майданға жіберілді. Енді қалғанын дайындап үлгеру керек. Депутаттың айтуынша, ұрыс алаңында жүргендердің дене бітімі шағын. Оларға қару асынып, ауыр қорғаныс жилеткелерін киіп жүру оңай емес. Сондықтан барынша ыңғайлы киіммен қамтамасыз етпесе болмайды. Қазір тігінге қажетті матаны әлеуметтік желі арқылы ақша жинап алып отыр. Оған украиналық танымал адамдардың септігі тиген. Алдағы уақытта Еуропа және ақша азаматтарда қаржылай көмек береді деген үміт бар. Мы постоянно ведем переговоры с шетелдік компаниялармен тұрақты түрде келіссөз жүргіземіз. Форма тігу үшін грант алғымыз келеді. Қазір маусым ауысады. Ел қорғап жүргендерді күн суығанда етін жылы киіммен қамтамасыз етуіміз керек.